Assalamu alaikum, marmısızlar. Finlandiya sanası Helsinki қаласындамыз. Олимпиадалық стадион. Міне бүгін дәл осы аренада Қазақстан құрамасының тағдыры шешіледі. Алан қожайындарда бүгін кездесуді жеңіске жету керек. Қай команда ұпай жоғалтады, сол команда финалдық кезеңге дәл осы іріктеу кезең арқылы шығу мүмкіндігінен түбегейлі айырылады. Қазір стадионға енбес бұрын мына жақта фан-шопта жанкүйерлер көптеп жиналып жатыр екен. О жақты да көргім кеп тұр. Сол секілді біраз ойындар ұйымдастырылып жатқан секілді. Сол жаққа да барамыз. Содан соң матч бастаймыз. Ендеше алға Қазақстан, жеңіске бірге жетейік деп біз влогты бастаймыз. Жайма базар. Yine tağı şeydeler, balalar arnalgan şeydeler, Antman, Bafyan Paula, Taylor, al mınav, Pukki'din şeydesi. Ne? Balası mı? Afette kıyındır balda. Hadi mi görünüz? Şeydelerin bağası, mine korkusudur. 119'da 90 euro, şamamen 60.000 tengedi. Pukki, бүгінгі Финляндия құрамасының Асхат Тағыбергені былайша айтқанда осы құраманың жұлдызы. Қымбат жалпы. Біздің Қазақстанда да қымбатшылық деп жатамыз ғой. Енді мына жақтағы қымбатшылықпен қарағанда біздің елдегі баға тегін болып қалады. Бірақ енді біздің елдегі табыс көзімен салыстырсаңыз, бұл елдегі табыс көзі енді өте үлкен. Кеше мен сұрадым. Сантехниктер, жай сантехник болып қызмет ататын, атқаратын мамандар 4000-5000 евро жалақы алады. I'll go 3-1 Finland. What's your score? Pukki 1. Yeah. Bojan Pala 1. Taylor 1. Ербол әріптесім сұхбат алып жатыр. 3-1 болады, Финляндия ұтады дейді. Бохен Паула 1 гол және Pukki bir gol soğat dedi. Üçüncüsünü unutup durum hazır. Videodan özlerini tıngdap alğan çıkarsızlar. Hazır endi biz dükkanı aralap bulduk. Ol jerde bizge kızık eşkanday Pukki'nin jeydesi bolmasa. Bırak endi 60.000 tengege men hazır Finlandiya qaramasının oyuncusunun jeydesin satıp almas edim. Info deydi. Bayqap tursuzlar. Bilet satıp jatkan joq. Bir stadionğa qatısta qay jağımen ötemiz. Қай жағымен келеміз деген сұрақтарға дәл осы жерде жауап алатын. Ал мына жерде мысалға адамдар жұмыстан шығып келеді ғой. Сол жұмыстан шығып келе жатқан кезде қолында сөмкесі болады, чемоданы болады, біреулер әуежайдан келе жатады, пойыздан келе жатады. Сол сумкаларын қалдырып кететін орын міне. Камера хранения дейміз. 3 евродан төлейсіз. Және өзіңіздің сумкаңызды осы жерге қалдырып кетесіз да, матчтан соң алып кетесіз. Бұл да жанкүйерлерге жасалған бір қолайлылық үшін таптырмайтын дүңгіршектеуге болады. Ал міне, жанкүйерлер қазір анау қалтаға салу керек допты, көрейік. Осы жанкүйер тебетін секілді. Ал, о, сәл ғана қалды, сәл ғана. Өкініп жатыр. Өкініп жатыр ал енді. Оо! Әдемі, әдемі, әдемі. Біз қазір стадионның маңындағы болып жатқан жайттарды қызықтап жүргенімізде ойынның басталуына 15 минут қана қалыпты. 15 минут. Енді шешке барайық. Тоңы басады. Байқап тұрған боларсыздар қазір. Тіпті аузымыздың өзі әрең қозғалып тұр. Қазір медиа ложаға қарай бара жатырмыз. Стадионның ішінде төбеге көтеріліп. Лифті байқамадық дәл осы стадионнан. Кеше Даниядағы стадионнан да лифті көрген жоқпыз. Жаяу көтеріліміз. Қалай болады енді? Ермұхаммед Мәулен келе жатыр. Бүгін туған күні Қазақстан ұлттық құрамасының ойыншылары бір сыйлық жасайды деген үміттеміз. Көреміз қалай болатын. Құттықтаулардан қолы босамай, құлағы босамай келетін. Енді матч алдындағы бүгінгі туған күн иесінің болжамын біліп алайық та. 0-1. 0-1? Иә, ұтамыз. Ұтамыз. Естідіңіздер, 0-1 деген болжам айтты.
Менің ойымша 2-1 есебімен Қазақстан ұтатын сияқты. Алтын күн аспаны, алтын дән даласы, ерліктің дастаны, еліме қарашы. Желден ердеген даңқымыз шықты ғой, намысын бермеген қазағым мықты ғой. Нің елім, менің елім, гүлім болып егілемін, жүрім болып көбілемін елім, туған жерім менің Қазақстаным. Алға Қазақстан! Естелік сурет. Мұратбек Бейманов. Міне Қазақстан футбол федерациясының баспасөз хатшысы. Бүгін ойын жайлы қандай пікірдесіз? Маңызды ойын, шешуші ойын, тартысқа толы ойын. Иә. Біздің жігіттер жеңеді деп сенеміз. Ойын басталды. Қазақстан құрамасы бастады бүгін. Бірінші таймда матчты ойынға қосты, енді матчта да жеңіске жететін біздің құрама болады деген үміттеміз. Қателесуге болмайды қазір. Финляндия құрамасы алғашқы минуттардан бірден прессингке барып жатыр. Магомед Адиев те қазір таңғалып тұр жігіттерге, неге дәл бұлай сасып жатқанына. Қазақстан құрамасының жанкүйерлері міне қазір қош үмітті жігіттерге қолдау білдіруде. Ақ киімді денелі, ақ жейделі команда. Мына ойыншы кім? Осы Похуянға да Похуян екен қайшылап тебе салды. Бұларда бәрі пуху поху деп басталады екен. Бір қарасаңыз алфавит үйретіп жатқан секілді. Солтүстік Еуропада Норвегия мен Швеция мен Ресей мен шектесіп жатқан Финляндия құрамасы, Финляндия елі өздерін Суоми деп айтады. Өз тілінде ежелден осы халықтың атауы дәл осылай аталады деген аңыз бар. Бірақ ғасырлар бойы бүкіл әлем Финляндия деп берсе де, бұл елдің тұрғындары өздерін Суоми деп айтудан еш жалыққан емес. Шатс деп бүгін айқайлап ойын біткеннен кейін де шатсқа риза болдым. Қайтайықшы ойыннан, кездесуден. Жарайсың, командаға жеңіс сыйладың деп. Әдетте қақпашылардың еңбегі бағалана бермейді, білеміз. Бірақ егер бүгін Қазақстан құрамасы Финляндиядан ұтылмайтын болса, онда Шацкий матчтың үздік ойыншысы болуы керек меніңше. Никола Алго қазір біздің қорғаныстан саңлау тауып өтіп кеткен абырой болғанда қақпашы өз орнында. Жергілікті жанкүйерлері Суоми Суоми десе, біз әзірге шат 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 деп ұрандаймыз. Өте қиын, өте қиын.
жагдай. Тагы да сол Кошен Пало сокту багыттаган болот. Абай болгондо каттоодан кийиш керек. Алан ийлер тагы да топка ээлик этти. Айып соққысы тебілетін болады қазір. Шацкий тосқауын қойды. Шацкий. Есеп 1-0 Финляндия құрамасы алда. Кездесудің 29-шы минуты. Өкінішке орай міне өте қауіпті айып соққысы болған. Біздің қақпашымыз тосқауылды ұзақ қойды. Әрбір метріне дейін, әрбір сантиметріне дейін өлшеп қойғандай болған, бірақ соққы өте жойқын болды. Біздің Шацкийдің қолына тиген доп қақпаның торынан табылды. Өтірік құлай салдым, мына ойыншы қазір көз алдымызда. Міне төреш күліп бара тұр оған. Рефери. Қапталдағы рефериден көз алдында болды, сондықтан бұл төреші тұр дейді. Ұятың бар ма? Бет бар ма? Деп жатыр. Иә. Ештеңе болған жоқ негізі қазір. Иә. Тұрғызды ақыры екеулеп жүріп. Төрешілер тым білмегендей міне кетіп бара жатыр. Финляндия құрамасының ойыншысы. Алтын шыққан жерді белден қаз дейді ғой. Сондықтан да бұл командалардың ойыншылары қазір алаң иелерінің футболшыларын айтып отырмыз. Сәт сайын қақпаға жақын маңнан осылай құлай береді да стандарт сұрай береді. Соның айқын көрінісі жаңа ғана біздің көз алдымызда болды, бірақ төрешілер құлағанның бәріне айып соққысын тепкізбейтінін анық аңғартты. Ой тартыңыз ма? Жоқ. Абзал Бейсебековтің алыстан соққы бағыттаған сәті, бірақ ай әттең ай. Абзал Асхат емес қой. Сондықтан соққысы да жойқын шықпады, өкінішті. Максим Самородов. Асхат соққы бағыттайтын кезде бірден қарсыластың ойыншылары алдына үшеулеп, төртеулеп шығып, соның жолына бөгет болуда. Қазір де біздің тағы біргеннің теппен добы қарсыластың қорғаушыларына тиіп, қақпашының қолынан табылды. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Ал бірінші таймның қазір соңғы минуты, төреші қосқан бір минутта тәмамдалып қалғандай. Матчтағы үзіліс бірінші тайм аяқталды. Бір гол соғылды, алаң иелері оны соққан. Біз ұтылып жатырмыз. Үзілістен кейін Магомед Адиев жігіттері жеңіске жетсе жақсы болушы еді. Екінші таймда алаңға шығуы мүмкін Қазақстан құрамасының ойыншыларына жаттығып жүр. Абат Айымбет, Аслан Дарабаев бар, Аслан Чесноков бар. Әзірге қиын болып жатыр. Жаңа бір Асхат Тағыбергеннің алыстан бір бағыттап қақпаның маңдайшасынан тексерген сәтінен басқа біздің командада мүмкіндік болмай тұр. Осындай бір сәттерде голда крис аса ғой деп ойлайсың. Бір қақпаның 7 метр қақпа тұр, бар 7 сантиметр маңдайшаға тие қалады ғой. Қырсыққы құдай берем десе кейде форчкіден береді деп жатады ғой. Форчкіден бермей ақ қойсыншы, осындай кезде бір гол кіріп кете салса деп ойлайсың да. 7 метр қақпаға форчкісі құрсыншы, қақпаға кірмей тұр ғой деп күйдіргі. Өкінішті. Тәуекел, әр нәрсенің бір қайыры бар, бәлкім қазір салармыз.
Зайнудинов қазір тамаша пас шығарды. Бұл жерде біздің Бағдат Қайыровты құлатты, ескерту беруге болатын секілді. Қарсыластың ойыншысына жылдам шабуылға шығып бара жатқан еді. Асхат Тағыберген допты асыратын болады. Стандарт. Қақпалында қарбалас. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Александр Марычкиннің теппен добы. Әртүріші барға қарап жатқан секілді көрек. Пенальти болып көтті жақсы олатын. Пенальти болды деш түрішілім. Барлығы қазір ойланып жатыр. Міне, бар қаралып жатыр деуде. Ұқтимал айтып көпті тексерін. Менің өмірше қарсыластың қолына тиген секілді дәр. Пенальти болу керек. Пенальти! Пенальти болыш, пенальти болыш. Е, Алла, жар болыш. Е, Алла, жар болыш өзім. Пенальти, пенальти. Ой! Қар түйрешін өзі қарайтын болды бар. Көрек кәне. Асқат тағы бергендер. Дайын тұр, ойланып жатыр. Пенальти, пенальти. Е, Алла, жар болыш. Жа, айтып едік қой, құдай кейде беремдесі форчықыдан береді. Бәлкім солай жолымыз болып кетсе екен. Төрешінің шешімін дүрекше, Алла жар болып, құсымылай рахмат ақын, пенальти, пенальти. Yes, yes, yes! Я Алла жар бола көр. Я Алла жар бола көр. Қарсыласты қолына тиісті. Пенальти! Абат тебе ма, Бақтияр Зайнудин тебе ма. Бақтияр тебе дін секілді менің ойымша. Пенальти! Пенальти! Бақтияр Зайнудин тебе керек қазір көреміз. Я Алла жар бола көр. Я Алла жар бола көр, жесім. Жар бола көр, Аллам. Бисмиллахи рахмани рахим. Бисмиллахи рахмани рахим. Я Аллах, жар бола көр. Я Аллах. Бисмиллахи рахмани рахим. Бисмиллахи рахмани рахим. Бисмиллахи рахмани рахим. Деміз ішке тартып, бір Алладан сұраймыз. Бір Алладан сұраймыз. Тепкенде маңдайшаға тигенде маңдайшаға форшуден бермей ақ қойсыз қақпаға енсіз іш деген негізі әр нәрсенің қайыры бар е қараңыздар Алла Алла ұлық қой шіркін ай гол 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 есеп 1-1 Бақтияр Зайнудинов кездесудің 77-ші минутында таразы басын теңестірді бірақ жеңіс керек бізге әлі жеңіс керек қарсыластар да қазір алған пұлатыны белгілі Ал енді Қазақстан құрамасы қазір жеңісті жұлып алу үшін алған плат. Оған ешқандай күмәніміз жоқ. Міне, ойын жүріп жатыр. Тфай, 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 тфай. Кәні, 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 жет, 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 Быстров. Аут. Бағдат Қайыров қазір маған таста деді допты. Және Ай-ай-ай, симуляция дейді, симуляция дейді. Ай, шалып құлатқандай еді ғой, Самарадов. Тасып құлатқандай еді ғой. Демек, қар Максим алаңнан кетуі мүмкін орын абат шығарады ма екен, не істейді? Күйіп баратыр Самарадов та қазір. Кәне, кәне, Зайнудинов, Исламбек құлат. Быстров, Қайыров, Қайыров, тамаша енді
Kasamım, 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 kasamım. Edim, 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 edim. Hayat digin ay. Maksim'nin özüne tik betti bu jerde de. Gol, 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 gol. Бахтияр Зайнутдинов салды ма әлде? Темірлан Ерланов па? Зайнутдинов сапты. Дубль, дубль. Неден басталды бәрі? Абат Айымбет соңына дейін күресті. Қарсыластың қар қорғаушысы қателесіп, иығына тиіп допты бұрыштамаға шығарып жіберді. Сол сәттен корнер болды. Рамазан Оразов көтерді. Зайнутдинов салды. Гол болуы мүмкін деп мен айқайлай беремін. Аллаға жар болды. Алла, шүкір, шүкір Аллаға. Yes! Ne Bahtiyar Zaynutdinov 90 minutta gol soktu және төреші 5 минут қосты ойынға. Енді қорғану керек бізге. Қорғану керек, мына қараңыздар, Абат Айымбетовтер. Асхат Тағыберген барлығы бір-бірін қолдап тұр. Шүкір, 5 минут шыдауымыз керек. 5 минут шыдауымыз керек, жігіттер. 5 минут. Yen cevaplarda asıl özetim. Törüşü koskan 5 minuttun bir şuyu ötüp köp tışamamen. Mesep 1'de 2 aldamız. 2'de 1'de baytayıp. Ve Allah zarbaladı tüsüne. Allah zarbaladı tüsüne. Allah zarbaladı tüsüne. Tüsüne rakman makin. Kazırsan dramasını ve Allah zarbaladı sözü. Ve Allah zarbaladı sözü. Офсайд! Yes! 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 Ey Allah, жер бола көресің. Міне, міне, міне! Теп, теп, теп! Варға қара деп атыр қазір, варға қара деп атыр. Жарайсың. Міне, міне, міне! Абат Айымбет! Рамазан! Рамазан! Ей! Не болды? Итеріп жіберді ғой, ей. Мына жақта Асхат Тағыбергенге ашуланып жатыр. Рамазан Оразовқа ескерту берді. Төреші. Сақ болу керек қазір. Абат! Абат! Офсайд дейді, офсайд екен. Ya Allah zarb ola göresin. Ya Allah zarb ola göresin. Ya Allah zarb ola göresin. Tamaşa tamaşa tur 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 Ramazan tur. Sonuna deyin tur. Tur. Oh!
Асхат! Арба берип койду го бирөө. Асхат! Жарайсың, жеңис күтүп болсун. Калай, Асер калай? Шардарага кетти бир форма. Капитан. Ал жигиттер калай? Көрүнгөй калай? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Көрүнгөй калай? Жеңисиңиз. Еврога чыгабыз буйурса, евро. Жеңис кутту болсун. Ой, молодец. Подкасттарымды карайм бер. Жигиттерге салем. Жарайсыңдар жигиттер, алга. Евро. Жүрөгүмүз мен. Как дела? Тамаша, жеңис кутту болсун. Жеңис кутту болсун. Рахмет. Асер келемет қазір. Біздің қазақ жанкүйерлерінің арасында жүрмін. Әлемнің түкпір-түкпірінен келген жанкүйерлер. Аптаның ортасы жұмыс күні болса да міне келдім. Түркістаннан? Түркістаннан келдім. Жетісайдан? Тамаша. Көкшетау. Көкшетаудан келдім. Ой, жарайсың. Намасқа. Батысты жинанда. Буса, буса. Қалай болды ойын? Қайдан келдіңіздер? Астанадан. Тамаша, тамаша. Жезқазғаннан. Астана. Бішкек, Бішкек, Қырғызстан. Жансерік жеңіс құтты болсын. Тамаша. Ассаламу алейкум. Жеңіс құтты болсын. Тарасская школа зарешала, вы бұл жерде. Жеңіс құтты болсын. Меркеден. Меркеден сәлем. Меркеден ба? Иә. О, міне маған қазір. Вот так, біздің братишка ғой, әбет. Эй, пацан, 20 жыл болды нақ. 20 жыл болды, көп келме. Тамаша. Эй! Жеңіс құтты болсын, жігіттер. Жарайсыңдар, жігіттер, ау. Тұрар, салам алейкум. Ал істеген концертте ұнамайтын. Үнемі келіп тұр енді бұдан кейін. Өте күшті, керемет. Енді атмосфераны айта алмаймын. Бастысы жеңдік қой. Білмеймін, это мен үшін енді білмеймін, сөзбен жеткізе алмаймын. Мен концертте ондай дауысын жоғалтпам. Еще менде тур ғой ертең, бірақ мейлі. Дауысым да жампиды болып тұр. Дауысын құртуға, Тұрардың дауысын құртуға тұрарлық болды ма? Қай, өте, құтты болсын, қазақ елі, жеңіс құтты болсын. Тамаша, тамаша. Құрамамызға сенейік, әркез. Сіз қызылордалықсыз ғой, иә? Өзім, өзім жерлесім. Тамаша. Міне, тағы бір қызылордалық бауырым. Ал, құтты болсын. Жарайсыңдар, жарайсыңдар. Қазақ елі жасай берсін. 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 Қолдауға біздің жігіттерді, молодцы. Сіз қай жақтан келдіңіз? Тараз.
Тараз. Осы жерде тұрам. Тараз, Зайнутдиновтың жерлесі екенсің, иә? Иә. Қазақ елі жасасын, өте кереметті, өте қызықты ойын болды. Бастамасы басталғанда көңіліміз жайлап түсіп, бірақ біз сендік командамыз алып шығады деп. Алға Қазақстан, Қазақстан жасасын. Мен Жетісайдан жалын сәлем. Дохадан сәлем. Дохадан келіп отырсыз. Арнай осы матчқа келдік Дохадан. Әдемі, негіз қай жақтансыздар? Атырау қаласы. Атырау. Сәлем бәріне. Молодцы, Қазақстан сила. Бүгінгі футболшылардың жейдесін алып алған жігіттер, қыздар. Самородов красавчик. Тамаша, тамаша. Оразовтың алып алсын ба, иә? Жоқ, мен қарындасым алды. Жарайсың, керемет. Екі Самородов. Самародовтар. Ақтөбеліктер ма? Сан-Марино, Қазақстан матчтан. Мынау Қазақстан. Тамаша, тамаша. Керемет. Мен бұл қызды алғырым. Батчелка, позвони мне. Жеңіс құтты болсын, жеңіс құтты болсын. Керемет, керемет, бұл әсерді жеткізу мүмкін емес. Ойының басында айтқам, я, 2-1 болады бүгін, жегеміз деп. Естеріңізде ма, қазір тағы соны салып жүрем мына жерге. Ермұхамбеттен стадионнан көтеріліп жатқан кезде айтқам, жеңеміз дедік, жеңдік. Жарайсың, жігіттерге сендік. Сол сенімді ақтаған Қазақстан құрамасы. Оу, не айтуға болады бұл жерде? Сөз жоқ, сөз жоқ бұл жерде. Настроение отличное. Кыргызский тамаша. Керемет, керемет. Данияға бірге барған жанкүйерлеріміз. Ассалаумағалейкум. Құттықтаймыз. Құтты болсын, жеңіс. Той, той бүгін. Той. Тойла. Иә. Ал, көңіл күй. Вообще одни эмоции, нет слов. С победой, ребят. Весь Казахстан с победой. Тамаша, тамаша. Финляндияны осылайша алғаш рет Қазақстан өз тарихында ұтып отыр. Бөлек әсер. Бұл әсер бөлек. Оны көзбен көру керек. Көрдік. Аллаға шүкір. Сүйінші сұрайықшы дедік. Сұрадық. Аллаға шүкір. Жеңдік. Аллаға шүкір. Толқыдық. Уайымдадық. Бүгін Финляндияда ешқандай көшені араламай кешке дейін қонақ үйде жаттық. Уайымдадық. Бөлек бұл әсер. Мына стадионда сезіну, көру көзбен. Бүкіл Финляндия жанкүйерлерінің ортасында Қазақстанның жеңгенін көру, мойындату кез келгенге бұйыратын бақ емес. Міне, Белфастта да дәл осылай толқып кеткен болатынбыз, кешірім сұраймын. Бірақ дәл мынандай жеңіс үшін жігіттерге ризамыз. Керемет. Сөз жоқ. Сөз жоқ. Бәрі тамаша. Баспап келе жатыр. Оу, поздравляю. С победой, с победой. Жеңіс құтты болсын. Жеңіс құтты болсын. А, да? Поздравляю. Счастье. Жеңіс құтты болсын, жеңіс құтты болсын. Начало матча нам не удалось, да, так как мы хотели. Хозяева более активнее нас были, более целостные, скажем, да, лучше выигрывали подборы эти. И у нас возникало, да, возникали в центре поля проблемы. Забили гол, пропустили, но я думаю, уже концовка первого тайма мы более выровняли эту игру. И мы в перерыве отмечали, что, в принципе, мы вернулись в игру. И второй тайм, если продолжим в том же духе, да, он может нам принести результат. Считаю, что второй тайм более лучше мы играли, да, более активно и создавали моменты. Поэтому такой результат, да, который, как скажем, нам нужен был. Матчтан кейін ойыншылардан сұхбат алуға күтіп тұрмыз. Микс зонада қазір Бахтияр Зайнутдиновтың келе жатқанын көрдік жаңа. Бүгінгі матчтың қаһарманы, қос голдың авторы, дубль жасады, иә. Мен ойынның басында айтқам, егер бүгін жеңіске жететін болсақ, Қазақстан ұпай жоғалтпайтын болса, онда матчтың қаһарманы Шацкий болу керек деп. Ал енді Зайнутдинов та матчтың қаһарманы деген атқа лайық сияқты. Менің ойымша, бүгінгі жеңістің басты кейіпкерлері дәл осы Бахтияр мен және Шацкий. Сіздер қалай ойлайсыздар?
Al mine Baha'nın özü de geldi. Ooo Baha. Jeniz kutlu olsun. Jeniz kutlu olsun. Jeniz kutlu olsun. Al jeniz kutlu olsun. Bahtiyar. Allah rahmet. Bugün de golün, jenizin, oyun kalay bolcak. Ой, бірінші тайм өте қиын болды. Ничего не получалось в первом тайме, но после первого тайма тренер нашел слова, Адиев, и поэтому мы вышли во втором тайме. У нас есть мечта выйти на Евро, поэтому мы не могли поиграть сегодня. Пока есть шансы, мы будем биться до конца. Ну, ради этого Герма. А насчет слов, какие слова он нашел? Блин, это наше личное. Магин Мусаев всегда находит слова, да, постоянно что-то новое, какие-то там пословицы, там всякое, можешь рассказать, поэтому очень сильно заряжает нас, иногда порой сам удивляешься, что такой сильный мотиватор. Насчет пенальти, это сам выбрал, что будешь ударить, или Асхат тебе подсказал? Ну, Асхат, как пошел в ар с моей судья, он сказал, что узнал Абер, узнал тебе. А енді сен бомбардирлердің тізімінде бірінші орынға шықтың, 14 гол болды. Балтиев Тахирович, сен мен өткенде бірдеңе подарить етемін деп жүрді ғой жалпы. Қызық бірдеңе. Ресторанға апарады, чайханаға. Тамақ ішеміз, шашлық жейміз, көреміз. Лучшымен апарамын, лучшымен. Уважение бар ғой, так что. Жуасың ба? Иә, жуамыз ғой, по-любому. Құдай қаласа. Лучше бомбардировал болса, не пошел на мақсат қойдың ба? Честно, лет 17-18 я не мог мечтать об этом. Для меня честь, что я именно с Тараза, с Казахстана. Для меня гордость. Я постоянно всем говорю, что я очень рад, что я с Казахстана. Так что для меня это честь. Бүгін солтүстік Ирландия мен Словения ойнайды. Осыған дейін солтүстік Ирландияға жанкүйер болып көріп кеттіңдер. Бүгін матчты көресіңдер ма? Мен точно көрем. Балдар кетеді ғой Астанаға. Мен қалам, ертең барам Турцияға. Бірге көрейік. Екеуміз бірге шығамыз. Зачем? Проговор расскажи, пожалуйста. Турцияға барасың ба сен? 15 или? Я тоже 15. Все, драмс, походу. Подкаст сразу с ними. Эй, мен, походу, бармен. Прогол? Не знаю, какая-то чуйка была, и куатка мне пошел, говорит, иди на ближнюю. И я решил пойти туда, потому что должен был куат идти, потом я. Так что. Это такой вопрос, а когда пенальти должны были пробивать, в прошлый раз ты его Асхата попросил, в этот раз как было? Нет, у него было желание подойти там? Нет, когда вот пошел судья ВАР смотреть, он сказал, что узнал, узнал. Уверенность была вот в прошлый раз, Дани? Да, конечно. Да. Все, рахмет. Все, джапса. Все, рахмет. Играем в истории. Дальше. Пока еще не понимаю, потому что еще, да, твое имя в историю, что, ну, вряд ли кто-то в ближайшее время обойдет, но если там Аббат не включится. Я очень рад буду, если Аббат включится и побьет рекорд. Самое главное нам выйти всем на Евро. Это наша общая цель. Поэтому, куда я халаса, рекорд не главное это сейчас. Рамазан, бүгінгі матч өте қиын болды, ауыр болды. Сонда да біздің команда үшін қалай өтті, қандай комментарий бере аласың? Рұқсат болса, мен ұшап сүйемін. Олама? Сегодняшняя игра доказала то, что у нас есть характер, то, что мы хотим выйти на Евро и будем через кровь, через слезы, через пот добиваться своей цели. И оставшиеся две игры будем играть только на результат, только на победу ради выхода, ради своей цели. Вот. Что было в раздевалке, как там Нурик? Голову президента уже поцеловал или, может быть, другое празднование придумал? В раздевалке просто безумие творилось. Ну, вы, наверное, увидите на видео, может быть, закину там. Это вот к Сейлу вопрос. Ну, атмосфера шикарная в сборной, и я надеюсь, что она такой останется. И, енді, жап, бұрыштам адам көтірген кезде, сенікі, получается, ассист болды ғой, енді, сонда шамамен соған көтердің ба или жоқ? Примерно көтеріп пе? Когда к мячу шел, когда угловой заработали, Тапа сказал, что тренер сказал, чтобы я подавал. Я, если честно, не очень хотел, потому что сил нету, блин. И, ну, подал, получилось.
когда ставил мяч, бисмиллях, и очень рад, что нашел мяч Баху, то, что он головой попал. Все случилось именно так, как нужно было, и все по воле Бога, и дай Бог, еще вот две игры оставшиеся у нас, эта удача будет с нами, и с таким рвением, я думаю, ну, я надеюсь, что мы все-таки достигнем своей цели. Ұлттық құрамадағы дебютті гол Словения қарсы салатын шығарсың? Да, я надеюсь огорчить своих сокомандников, да. То есть ты не планировал, да, именно на ближний проект? Нет, не планировал, честно. Просто надеялся, что мяч кто-то заденет там. Главная задача была, чтобы Градецкий в руки не поймал и чтобы контратаки не было. Вот. И, ну, слава богу, случилось так, как случилось. Вот. Секрет сегодняшнего успеха в чем? Я думаю, секрет успеха в первую очередь, наверное, в наших болельщиках, которые приехали на стадион. Еще раз, какая атмосфера была, как, ну, просто как будто дома играешь. И спасибо всем, кто за нас болеет, кто приезжает с разных городов, стран. И мы отплачиваем своим результатом, своим рвением. И спасибо. С кем из игроков сборной Казахстана должен быть следующий фильм на Варадамат? Ну, там список большой. Шат есть. Шат, поздравляем с победой. Вот в начале матча, когда ты сделал подряд несколько сейвов, мы говорили, что если мы победим, в сегодняшней игре должен быть Шацкий главным героем матча. Ты себя так считаешь? Кто лучше? Нет, я так таковым себя не считаю. Мы одна команда, мы делаем одно большое дело. Стараемся делать это все по максимальному. А кто станет лучшим, я думаю, это не важно. Самое важное в моменте – это наша победа. Что сказал тренер в перерыве? Он подрегулировал, что где нам лучше сыграть, в каких моментах, как чуть-чуть перестроиться, и все у нас будет нормально. Вот в эпизоде пропущенного гола, то есть, как ты думаешь? Переживал сильно? Ну, что думаю? Ну, ты ошибся, или как можно же было поймать? Ну, это был неберущийся момент. Это был хороший удар. Во-первых, это был хороший удар от хорошего футболиста. Во-вторых, они чуть-чуть закрыли обзор и только увидел последние 5 метров, по ним только среагировал. Ты дебютировал именно на этом стадионе, в официальном матче, и сейчас с игроком. Что для тебя значит сыграть снова здесь, ты пришел одержать победу? Ну, до матча какая-то ностальгия была, но в моменте выхода на поле. Так просто приятно, то, что именно за свою страну я дебютировал именно здесь. А если сравнить те матчи, этот матч? Ну, как-то нецелесообразно, мне кажется, сравнивать ту команду и эту. Всем же понятно, что эта команда лучше. Когда вот Загинов забил второй гол, что пришло в голову? Вот она победа или еще рано? Да нет, надо играть до последнего свистка. Ни в коем случае такого не было. Просто когда Баха пенальти забил, я на время посмотрел, была 76-я минута, и вспомнил именно Данию домашнюю игру. И где-то внутри ёкнуло, что мы выиграем этот матч. Нет, переживание возросло или нормально контролировалось? Нет, наоборот, больше концентрации стало, больше ответственности. Как-то надо было сыграть понадёжнее. Вот и всё. Как обычно, своей семье и нашей стране. Они нас очень сильно поддерживают, даже после матча с Данией. Было очень много поддержки, ни одного плохого слова. Ну, по крайней мере, я так чувствовал. И все, с кем не общался, все меня поддержали. Говорят, на трибунах скауты сидели, вратаревская из Европы. Ну, Ербал, ну, я не смогу такое, на такое ответить. Что мне сказать? Ервал. Прости его, пожалуйста. Не, Ербал, мой друг. Все хорошо. Игорь, Баху как-то поздравляли
Да, конечно, я за Баху очень рад, искренне рад душой. Я также поздравляю его. Он большой молодец, очень сильно отдается своему делу. Когда даже не получается, он очень сильно старается. Он другой, он до конца играет. Но он, я думаю, заслужил. Қазір маған Игорь Шацкий өзін қолғабын берем деген. Толқып тұрым ерекше. Біздің құраманың бүгінгі ойынның қаһарманы Игорьдің қолғабын алу бақыты бұйырайын деп тұр. Әлі өзі де келеді. О, спасибо. Спасибо. Міне қолымда Игорь Шацкийдің қолғабы, дәл осы перчаткамен бүгін біздің қақпашымыз Қазақстан құрамасына жеңіс сыйлады. Қанша сейв жасады. Жалпы бүгін біздің барлық команданы қаһарман деуге болады, себебі Финляндия құрамасын тарихымыз алғаш рет жеңіп тұрмыз. Финляндияның үмітін үзіп, өзіміздің үмітімізді жағып тұрмыз. Хельсинкидегі олимпиадалық стадиондамыз. Барша қазақ елін осы жеңіспен құттықтаймын. Жеңіс құтты болсын. Ал мына қолғаппен мен енді онсыз да үздік қақпаш едім, одан сайын үздік бола түсем деген ойдамын. Басымыз аман, деніміз сау болсын. Баршаңызға қайырлы түн. Финляндия астанасы Хельсинкидегі олимпиадалық стадионда жүрміз. Жағана дәл осы жасыл алаңда Қазақстан құрамасы Финляндияны тізе бүктіріп, қазақ еліне қуаныш сыйлаған болатын. Міне сол жасыл алаңның қазір шөбін тегістеп, бәле жәленің бәрі осымен кетсін деп жатқан секілді финляндиялық стадионның қызметкерлері. Ал Қазақстан құрамасы дәл қазір елге ұшып кетті. Біз осындамыз. Ертеңге дейін Финляндияда жеңісті тойлаймыз. Бүгін Хельсинки аспанында дәл осы шаһардың түнінде тыныштық орнайды. Тек қана қазақ елінің, қазақ жігіттерінің, қазақ жастарының, қазақ халқының қуанышты үні шығатын болады. Ендеше осы бір қуанышымыз ұзағынан болсын. Сіздерді жеңіспен құттықтаймын. Менімен болғандарыңыз үшін рахмет. Жеңісті күндерде жүздескенше бай қуатты болайық.